Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен өте дәмді, керемет творожный меренговый торт жасаймыз. Бізге керегі ұн, қосқыш, сары май үй температурасындағы және 2 жұмыртқаның сарысы және шекер. Шекер мен жұмыртқаның сарысын бөлек араластырып, ұнды, майды, қосқышты араластырып қамыр илейміз. Қамырымыз дайын болды. Қамырымыз мінекей осындай жұмсақ, әдемі болып шығады. Осының бетін жауып 30 минутқа тоңазытқышқа қойып қоямыз. Келесі кезекте творожный массамыз дайындаймыз. Бізге керегі творог, 2 дана жұмыртқа, қаймақ және шекер. Осылардың барлығын бір табаға салып, жақсылап араластырамыз. Енді қамырымызды ыдысқа салып, тегістеп қолымызбен осылай дайындаймыз. Мінекей осындай болып шығады. Осының үстіне творожный массамызды саламыз. Бір тегіс қып жайып шығамыз. Өздеріңіздің қалауыңызша бетіне жеміс жидек салуға болады. Менде қатырылған малина болды. Өзіңіздің қалауыңызша салсаңыз да болады, немесе салмай жай осылай пісіре берсеңіз де болады. Қызып тұрған пеште 30-25 минут қызарғанша пісіріп аламыз. Келесі кезекте меренга жасаймыз. Бізге керегі 2 жұмыртқаның ағы, лимон қышқылы және шекер. Осы екеуін кезекпен салып, аппақ үлпілдек масса болғанша меренга жасаймыз. Мінекей осындай масса болды. Осыны енді кез келген өзіңізге ұнаған насаткаға салып дайындаймыз. Ал енді мына піскен творогымыздың үстіне осылай меренгамызды гүл жасап, немесе өздеріңізге ұнаған узор салып, осылай құйып шығамыз. Өзіме осы сәт өте ұнайды, өте керемет, мінекей осындай әдемі болып шығады. Енді осыны духовкаға 5-10 минутқа қойып аламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ас болсын.